Жақсылықтың ертекеші нақты түрі болмайды. Ең бастысы адал ниет. Әнші, продюсер Севи Махмуди өзінің киім дүкенін жауып, бағалы көйлектерді өз бағасынан төмен сатуда. Әншінің мұндай әрекетінің астарында не жатыр? Жақсылықты қаншалықты жария ету керек? Өз аузынан білейік. Бүгінгі таңға дейін де көптеген жастарға да басқаларға көмектесіп жатырмын. Оны арасында жария етеміз, арасында жария етпейміз. Бұл қолдан келгенше жария етпеуге тырысамыз. Енді бүгінгі таңда жария етуге тура келді, өйткені халықтың көмегі де керек болды. Бірге бірлесіп, осы қызға көмектесіп, көйлектерді сатып, сол ақшаны осы қызға тапсыру еміне. Бұл әдемі көйлектердің барлығы сатылып, оның ақшасы сауапты іске жұмсалмақ. Яғни Гүлнұр деген сырқат қыз ауруынан айығу үшін ұйымдастырылып жатқан акция. Сатылымға қойылған көйлектердің бағасы 500 мыңнан бастау алады. Ал төмендетілген бағамен 15 мыңға табуға болады. Тек көйлектер ғана емес, неше түрлі әшекей мен аксессуар да сатылымда бар. Былай қарап тұрсаң, жанып та кетіп жатыр ғой. Лучше бір адамға көмектесе, септігімді тигізіп деп. Сол үйде бұл шам басып жатқанша, той көйлектері кішкене болса да сатып, осындай акция ұйымдастырып, осы қызға көмектескен. Жаны жомарт әнші Гүлнұрға бір басы екеу болсын деп, қазақи нақыштағы ақ көйлекті сыйға тартты. Шын жүректен шыққан ниеттерін сауаптан жазсын дейміз. Севидің адами әрекеттері біраз адамға үлгі болары сөзсіз, ал акция қаңтар айының 30-ына дейін созылатынын ескерте кетеміз.